Имам Ғазали рахмахуллах мынандай жақсы мысал келтіреді. Егер дейді, сен бір тасты алып, сол тасқа теңіздің суын алып келіп құйып жіберетін болсаң, тасқа теңіздің суының әсері болмайды деді. Бірақ сол суды немесе одан азырақ суды тамшылатып қоятын болсаңыз тұрақты түрде, онда белгілі бір уақыттан кейін әлгі тамшы тасқа өзінің әсерін береді. Білесіздер, тамшылап тұра берген кезде тасты теседі. Сол үшін де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтып жатыр: «Ал-қалилу даим хайру минал касирил мунқати». Аз да болса тұрақты болған нәрсе көп болып, мысалы қазір біз көп құлшылық жасап жатырмыз, нәпіл намаздар оқып жатырмыз, өйткені бағанағы бір намаз 100 000 намазға тең деп. Бірақ ертең барған кезде біздің нәпіл намаздарымыз қалай болады? Нәпіл намаздарды тастап қойып, тек қана 5 уақыт намазбен шектеліп қаламыз ба? Мысалы түндері намаз оқып, немесе зікір айтып, Құран оқып жатырмыз. Ертең елге барған кездегі жағдайымыз қандай болады? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадис шарифінде айтады. Өзінің хадис шарифінде: «Иза маридал абду ау сафар, кутиба лаху ма кана я'малуху сахихан муқима» дейді. Егер пенде ауырып қалатын болса, немесе сапарға шығып кететін болса, Алла тағала оған дені сау кезінде, сапарға шықпаған кезінде тұрақты түрде жасаған амалын ары қарай жазып тұрады дейді. Істемесе де жаза береді. Неге? Өйткені Алла тағала біледі, егер ол ауырып қалмағанда, немесе сапарға шығып кетпегенде, сол амалды жасар еді. Сол амалды жасар еді. Мысалы, бір адам 30 жыл ораза тұтты. Рамазанның оразасын тұтты. Сөйтіп 30 жылдан кейін денсаулығы оразаны көтермей қалды. Сондай кезде Алла тағала оған оразаның сауабын ары қарай жаза береді. Егер сіз дүйсенбі, бейсенбінің оразасын әдетке айналдырсаңыз, тағы да басқа да құлшылықтарды күнде Құран оқуды әдетке айналдыратын болсаңыз, кейін сіз сол құлшылықтарды істей алмай қалған кезде Алла тағала сізге соның сауабын жазып тұра береді. Біз білмейміз ертең жағдайымыз қандай болады. Қазір Алла субханала тағала мүмкіндік беріп тұрған кезде, бойымызда күш қуат бар кезде, сол жақсы амалдарды, құлшылықтарды өзімізге әдетке айналдыруымыз керек. Сол кезде Алла субханала тағала иншалла бізге ары қарай сауабын жаза береді. Сол үшін де иншалла бізде осындай жақсы амалдарды өзімізге әдетке айналдырайық, тұрақты түрде істейік. Алла субханала тағала бізге де сондай өзінің құлшылығында тұрақты болуды жазсын. Уақытша бағана тек қана қажылыққа келген кезде, немесе Рамазанда бір уақыттарда ғана жасап, басқа уақытта құлшылықтан үзіліп қалатындардан етпесін.